Еліміздің құқықтық және қауіпсіздік органдарындағы қызметке елдерді көптеп тартуға жет, себебі нәзік жандылар болған жерде мейірім басым болады. Адам құқықтары жөніндегі уәкіл Эльмира Әзімова осылай дейді. Оның айтуынша, Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің қарарында дағдарыс пен шиеленістердің алдын алу және оларды шешуде әйелдерге басымдық берілген. Әйел әлем және қауіпсіздік тақырыбында өткен жиында әйелдердің құқықтарын кеңейту мәселесін талқылады. Сарапшылар қауіпсіздік пен бейбітшілікті нығайтуға бағытталған барлық іс-әрекеттерде аруларға тең құқық берілуі маңызды екенін айтты. Халықаралық деңгейден басқа ұлттық деңгейде өзімізге сәйкес, саясатымызға сәйкес шаралар қабылдану керек. Сондықтан 27 желтоқсанда қабылданған жоспар бұл негізгі қазіргі уақытта талқыланып, жан-жақтан тек қана үкімет емес, сонымен бірге парламент, сонымен бірге бас прокуратура біраз іс-шараларды қабылдау керек. Соның ішінде осы негізінде әйелдерді осындай құқықтық органдарға, қауіпсіздік органдарға да ұсыну керек.